Жастар эфирде әлеует бағдарламасы студияда Қуанша Санғызы. Мемлекеттік бағдарламалар бойынша салынатын тұрғын үйлердің бағасы қымбаттамайды. Бұл туралы өңірлік даму министрлігінің алқа мәжілісі барысында Қазақстан Республикасы премьер-министрі Серік Ахметов мәлімдеді. Алматылық ірі құрылыс компаниялары мемлекеттік бағдарлама бойынша баспана салудан бас тартып отыр. Себебі бүгінгі күні тұрғын үйдің бір шаршы метрі 80-90 мың теңге тұрады. Құрылысшылар өз шығынын айықтау үшін бір шаршы метрдің құны 122-127 мың теңгеден кем тұрмауы тиіс деп есептейді. Олар Алматы облысында сейсмотұрақты құрылыс материалдарын қолдану есебінен қосымша шығынға тап болатынын айтып отыр. Бұл күрделі мәселе болғанымен біз жақында шешім қабылдап тұрғын үйдің бір шаршы метрін 10 мың теңгеге қымбаттаттық. Одан бәрі бағаны өсіре алмаймыз, себебі халықтың табысы айтарлықтай тез артып жатқан жоқ, деді үкімет басшысы. Премьер-министр туындаған мәселені шешуде Ақтөбе облысының тәжірибесін қолдануға кеңес берді. Онда бір шаршы метр 90 мың теңге тұрады. Олар бұл соманы жалға алушылар мен тұрғын үй құрылыс жинақ банкі желісі бойынша баспана алушылар үшін ұсынып отыр. Дегенмен онда жергілікті бюджеттен бірлесіп қаржыландыру жүргізілуде. Өткен жылы елімізде гидротехникалық құрылыс нысандарын жөндеу және қалпына келтіру жұмыстарына 4,5 миллиард теңгеден астам жеке инвестиция тартылды. 759 гидротехникалық құрылыс нысаны тексерістен өтіп, олардың 154-і жөндеуден өтті. Қалпына келтіру жұмыстарына республикалық бюджеттен 4 миллиард 969 миллион теңге, ал жергілікті бюджеттерден 3 миллиард 125 миллион теңге бөлінген. Сонымен қатар бұл жұмыстарға 4 миллиард 561 миллион теңге жеке инвестициялар тартылған болады. 2013 жылы қазақстандық кәсіпкерлерде орнатылған посттерминалдар санының өсімі 40117 бірлікке дейін жетіп, 46,18% құрады. Жеке кәсіпкерлер қызметінің белгілі бір түрлерін жүзеге асырған кезде есеп айырысу үшін төлем карточкаларын қабылдауға, тиісінше посттерминалдарды орнатуға міндеттеді. Банктер посттерминалдарды орнатуға шарт жасасқан кәсіпкерлердің саны жыл басындағы жағдай бойынша өткен жылы 61,6% ұлғайып, 22904 бірлікті құрады. Сондай-ақ посттерминалдар орнатылған сауда нүктелерінің саны елеулі өсіп, 58%, яғни 33709 бірлікті құрады. Бәйтерек холдингі бүгінде жұмысы тоқтап тұрған 22 кәсіпорынды сауықтыруды көздеп отыр. Олардың ішінде биохим, мұнай-газ саласы мен тамақ өнеркәсібі кәсіпорындары бар. Сондай-ақ мұнда құрылыс материалдарын шығаруды жоспарлаған өндіріс ошақтарын сауықтыру жұмыстары кіреді. Қазақстанда 2014 жылы жасыл экономика жобаларын қаржыландыратын венчурлық қор құру жөнінде келісім жасалды. Әзірге қордағы бастапқы сома шамамен 50 миллион долларды құрамақ. Оның ерекшелігі исламдық қаржыландырудың да дәстүрлі қаржыландырудың да элементтерін қамтуында. Бірінші кезеңде елімізде жасыл экономика жобаларын жүзеге асыруға 50 миллион доллар жұмсалады. Бірінші кезең сәтті жүзеге асырылса, қор 100 миллион долларға дейін өсуі мүмкін. Шетел жаңалықтарына келсек, қытайлық Lenovo компаниясы Google-да Motorola Mobility смартфондары өндірушісінің бөлімшесін сатып алады. Келісім бағасы 2,191 миллиард долларды құрап отыр. Lenovo келісім шарт жасаған соң Google компаниясына 1,141 миллиард доллар төлейді. 660 миллион қолма-қол төленсе, 750 миллион Lenovo акциялары есебінен. Қалған 1,5 миллиард долларды Lenovo 3 жыл ішінде өтеуді көздеп отыр. Айта кететін бір жайт, Motorola-ның біраз патенті Google компаниясында қалады. Шотландияның Ұлыбритания корольдігінің қол астынан шығуы елді қаржылық қиындықтарға әкеп тіреуі мүмкін. Эдинбургтың тәуелсіздігі жөніндегі референдум 18 қыркүйекте өтеді деп жоспарланып отыр. Ал Англия банкінің басшысы Марк Карни болса, Шотландия тәуелсіздік алған жағдайда ұлттық валюта фунт стерлингтің жағдайын Эдинбург пен Лондон бірге отырып шешуі қажет деді. Валюта одағы қиындықтарға тап болмас үшін айқын тәуекелдердің алдын алу керек. Ол үшін Эдинбург пен Лондон басшылығы келісім үстелінде бір шешімге келуі қажет. Қысқаша айта кетер болсақ, Шотландия тәуелсіздігін алар болса, банк тәуекелдерімен осы жүйедегі ережелерді қатаң ескеру керек. Сонымен қатар Шотландия Ұлыбританияның басқа да аймақтарымен тығыз экономикалық қатынаста. Мұны да естен шығармаған жөн. Сондықтан интеграция мәселесінде үкімет асығыстық танытпай, қос тарапты да қанағаттандыратын шешім қабылдауы тиіс. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде жүздескенше.